Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, сендермен бірге мен Кредиман анасы достар. Бүгін біздерде видеоның атынан көріп тұрғандай бүгін жаңа сервер ойнайтын боламыз. Бұл эксклюзив мата сервер Ернар Айтуриев деген баланыкі достар. Яғни Рич Қазақстан серверінің создателі достар. Рич Қазақстанды қазір сатып достар, сатып жіберіп осы серверді ашты достар. Бүгін біз осы серверге толықтай обзор істейтін боламыз. Осы салондарды және скей магазин дегенде соның бәрін көрсетіп шығатын боламыз достар. Ал енді кеттік. Ал енді достар, біз бастаймыз. Біріншіден сіздер логин ашқаннан кейін дәл осы жерден шығасыздар достар. Сіздерде мынандай екі не тұрады, маркер тұрады. Біреу мынау негізі бизнес достар. Бұл бизнес сатып алсаңыздар болады. Мынау деген достар, бұл мопед сатып аласыздар. 0 теңге. Осы жерден көбейт сатып аласыздар. Менде қазір мопед бар достар. Сіздер сатып аласыздар. И сосын мына жерде F3-ті басып, мына жерден мопед деген шығарып, бүйтіп шығарып аласыздар достар. Мен қазір өзімде машина бар, сонымен жүріп берейін. Мопед шығарып аласыздар да достар. Енді осымен тіке басамыз. Тіке басқан кезінде бізде бір маршрут жұмысы деген бар. Сол жұмысқа барамыз. Егер ол жұмыс ұнамаса, тағы да басқа жұмыстар бар. Осы дәл осы қалада бір жұмыс бар әйтеуір. Оны көрсетіп кететін боламын қазір. Міне достар, осы жұмыс. Егер де Ернардың видеосын көрген болсаңдар, дәл осындай қылып обзор істеген болатын. Мен енді істеп жатырмын. Міне маршрут жұмысы осындай ақша береді дейді, $17 ма қалай. Сондай бастау деген басасыздар және мына осы дәл осы жерге бүйтіп, алдымызда пирамида тұр ғой, соны бүйтіп айналып келесіздер, бүйтіп айналып келесіздер. Кіріп өздеріңіз көрсеңіздер болады. Мопед шығарып, мопедпен алыңыздар достар, істеңіздер. Мопед шығарып алып, осы мына маркерлерге бүйтіп барсаңыздар болады. Мына жерден жолда маркерлер шығып тұрады достар, картада да. Сол маркерге барып алсаңыз болады достар ақшаны. Әр бір маркерге $17 ма сондай береді примерно. Енді бізде осы қалада тағы бір жұмыс бар. Ол жұмыс деген маршрут па қалай еді? Авто жұмысы, короче, сіздерге көрсетем. Осылай мопедпен осы жерге келсеңдер болады. Егер де праваға негізі ана жерден праваға ақша жинау керек, сіздерге машинаға отыру үшін мопедке права керек емес. Сіздерге права алу керек машина отыру үшін. Сол жерден бана көрсеткен жұмыс бар ғой. Сол жерден жұмыс істеп қанша? 10.000 теңге ма, 1000 теңге ма сондай жинайсыздар достар. Или о жерден жинағыларыңыз келмесе, мына жерден жинауға болады. Бірақ бұл өте ұзақ достар. Мына Лос Сантос пен Лос Сан-Фьорияға баруға болады. Мен екіншісін істеп көргем. Осы қаланы айналып, сосын мына төмендегі қалаға барасыздар. Сол Лос Сантос деген бар ғой. Осы қалаға барасыздар. Әне 777 картада ана пәс жақта 777 деген бар ғой. Сол жерге барасыздар. Сосын жұмысты сол жерден аяқтайсыздар достар. Енді біз қазір сіздерге казиноны көрсетіп кетейін. Казиноны бұл жерде құмар ойын достар. Біресе ұтасыздар, біресе ұтыласыздар достар. Так что қатты беріліп кетпеңдер. Мына жерде казинода бизнес бар, 85 миллионға сатып жатыр екен. Мына жерде мына достар казино айналдыру деген басасыздар достар. Сол кезде мына айналып, бір зат түседі, мына машина түседі, или ақша түседі. Одан ақша түседі, или тиындар түседі достар. Так что қатты беріліп ойнап кетпеңдер достар. Бекерге қанша 100 мыңға сондай ақшаларың құрға кетеді достар. Так что бүйтіп қатты беріліп ойнамаңдар достар. И сосын мына жерде бізде деген тағы да мына тағы да бизнестер бар екен. S100 деген ба бизнес жаны. Да? S100 деген мына 3 миллион ба сондай тұрады примерно. Мына жерге келесіздер, Б настройкасын бүйтіп басасыздар. И сосын мына жерден настройкаларын жөндеп алсаңыздар болады достар. Мен де қазір настройкамды жөндеп алайын. Достар, біз ең осы серверде маңызды жерге келдік.
Бул деген 777, яғни бул деген тонировка номер коёдун жер. Мына жерде түнүк, сосын мына жерде диск, мынау сары пайди номер, мынау кара, сәл кара менен агарласкан бул тонировка достор. Мынау көкүмбек, бул винил достор. Винилде өздөрүңүздүн машиналарыңызга әдемі бір не дейді, суреттер анамалар қоя аласыздар. Мына жерде тағы бір ана қаладағыдай, ана төбедегі қала бар ғой, сол жердегідей ондай жұмыс бар. Мына Лас-Вегас дейді, начет деген басасыздар. И сосын осы анадай қызыл маркер тұр ғой, солармен ана төбедегі қалаға барасыздар достар. Мына бана біз көрсеттік қой, таныстырып өткен, сол қалаға барасыздар достар. Енді бұл қалада маңызды көп заттар жоқ. Жаңа қаламен несін былай шетін көрсетіп кететін боламын. Оның ішіне кіріп бүйтіп аралап видео кейін өзім жеке түсіретін боламын. Ішіне аралап, яғни жұмыс істеп, солай кейінгі видеоларды көрсететін боламын. Бізде ең маңызды жер бұл деген, бізде бұл сервердегі деген қыс әлі бітпеген. Негізі қыс біткен жоқ қой, Астанада, Алматыма жауып жатқан шығар, білмей тұр. Бізде Шымкентте вообще қыс жоқ. Мына елка мына жерде сәл қатады екен, демнен ғой достар. Мына демді қараған кезде менікі қатады. Мына жерде концерт болады, осылай қарап отырасыңдар. Мына жерде Қайрат Нұртас келеді, Төреғали келеді, солар келеді, сол жерден өйстіп қарап отырсаңдар болады. Сосын мына жерде не дейтін еді, аққалалар жүр, анау тұр, мынау тұр достар. Мына аққала дей ма? Мына жерде подарктар тұр, яғни осы жерге келіп подарок алып кетіңдер. Қалдым. Мына жерде тағы елкалар тұр, елкалар көп екен жалпы. Мына жерде өте керемет, ағаштар жүр. Мына жақта осындай беседкелер бар, осылай отырып бүйтіп әңгіме айтып сөйтсеңіздер болады достарыңызбен келіп. Видео, кино түсіргенге өте керемет достар. Былай өстіп келеді достар да. Дерзкий шат достар киноларыңыз. Так что осы жерге келіп түсіріңіздер. Яғни бұл қыс біткесін бұл жерде алынады. Мына жерде штраф төлеуге болады. Білетін жастар штрафты қайт төлеу керек екенін ойнап жүргендер біледі. Енді бізде бұл қалада не бар? Қазір біз сіздерге бана айтып кеткендей қауіпті аймақ бар ғой. Соны қауіпті аймақ деп қой достар, кешіріңіздер. Жаңа қала, жаңа қала. Қазір сіздерге соны жай бір сыртынан көрсетіп кете салам. Ойбай, не өкет. Бана насырық істегеннен достар қатып жүретін бұл кетті. Аңарыңыздар. Бана 140 па сондайдан аспай тұрды. Қазір 200-ге смело тақап тұр достар. Өте керемет. Ана насырығын істеп алыңыздар, егер сіздерге керек болса. Насырығы білмесеңіздер, дәл мекендей сұрпа қойып істеп алсаңыздар болады. Міне, яғни мына жерде скин магазин бар. Скин магазин сыртынан көрсетіп кете салайын. Ішінде көп скиндер бар. Алсаңдар болады. Міне, осы жерге кіресіңдер де скин ішінен таңдап алсаңдар болады. Мына жақта үйлер бар достар, керемет. Мұнан бәрі достар осы серверге вообще сөзім жоқ. Бұндай сервер вообще көрмеген достар, өз басымыздар достар. Міне достар, бізде жаңа қала. Бұл жаңа қалаға өзім арнайы видео түсіретін боламын. Ішіне балдармен келіп дегенде, Алькон деген досым бар еді, сонымен келіп жұмыс істеп жарысып сөйтіп беретін боламыз. Келесі видеода осы видеоға 30 лайк смело жинап тастасаңдар, сол видеоны шығаратын боламын достар. Сондай. Міне достар, біздерде права деген осы жерде. Міне картадан қазір көрсетіп кетейін. Мына бана тонер номердің қасында. Мына жерге келіп машинаңызды таза кетіңіздер. Сосын мына жерде жеңіл көлік деген бар. Осыған келіп, мына жерде мына 10 000 теңге керек екен достар. Жоқ, 1000 теңге керек екен достар. Көлікке права оқу дейді. Сіз жол ережесін бұзбай тәртіпті сақтап жүруіңіз керек дейді. Права алғаннан кейін достар, көлікті правасын оқып болғаннан кейін сіз жол ережесін бұзбай тәртіп сақтап жүруіңіз керек дейді достар. Так что біреуіңді соқпай, сол правиламен ойнаңдар достар.
Мына достар, сіздер егерде өлсеңіздер сіздерден 10.000 теңге алады. Мына жерде енді бізге осы қаланы таныстырамыз. Сан-Фьоре ма сондай. Атын ұмытып тұрмын, енді атын бәрін жаттап алған жоқпын. Осы екі қаланы по идее білем. Лос-Сантос пен Лос-Фьоре ма бірдеме деген. Білмеймін енді. Бұл қалада не бар? Бұл қалада өте көп нәрселер бар. Яғни қазір сіздерге біреуін көрсетіп кететін боламын. Мынау туылар не деген сұрақ болса сіздерде достар, бұлар деген гонка ана мынау деген ғой, типа миссия ғой достар. Қараңыздар, мына мына жерде оқып алсаңыздар болады. Мына кірмей тұр мынаған. По идее мынаған кіретін еді достар. Қазір менде қуып тұр, интернет қуып тұр ма. Короче, бұл жерде миссия аласыңдар, и сосын бір сендерге айтады, осындай өйстіп істе, бүйтіп істе деп айтады. Осы машинамен жарысасыңдар ма, дрифти ма, сондай дрифт істе, или осындай минутта осындай жерге бар деп айтады достар. Барсаңыздар сіздерге ақша береді. Міне, яғни аэропортта ондай заттар көп. Қазір біз сіздерге барып көрсететін боламын. Бұл қалада ештеңе жоқ демеңіздер достар. Бұл қалада да жұмыстар ана мынаулар жақында салатын шығар енді. Коробка жұмыс ана мынау дегендер бар еді ғой, соларды салатын шығар, білмейміз енді. Ана жерде де бонус үлгісі бар екен. Міне достар, қазір сіздерге аэропортты көрсетіп кететін боламын. Яғни ол жерде онлайн жарыс бар, яғни өзім барып көрген жоқпын, жалпы Ернар осы сервердің создателі видео түсірген болатын. Содан көрген болатынмын достар. Бізде көретін боламыз. Оған бірақ 5 адам керек, 5 адам сол неге қатысу керек. Сол кезде ғана ол жарыс деген басталады достар. Енді қандай екен білмеймін енді. Көреміз ғой, енді алдағы уақытта адамдар жиналып жатса осы серверге кіріп жарысып көретін боламыз. Қазір істеп тұрса ол достар сәл істемей қала ма, сондай бір өзінің уақытында істей ма, сондай ау деймін. Қазір мені көрейік. Міне жасыл маркерге келсеңіздер, менде қазір сәл қуып тұрма, или серверде сондай болып тұрма достар, білмей тұрмын. Жалпы өздеріңіз келіп көріңіздер, міне осындай маркерлер көп. Біреуі дрифтсе дейді, біреуі онлайн жарыс ана мынау дейді. Мына жерде бір кнопканы баспай ма? Енді баспайды екен. Мына жерде тағы сондай бір маркерлер бар. Осы жерге кіріп миссия орнасаңдар болады. Миссия орнасаңдар сендерге ақша береді. Мына тағы бір рет соғысып қалдық достар, өйстіп жатып қалады. Так что тыныш жүріңдерді қойсын. Ойнайтын достар. Достар, егер сіздер қарап отырған жастар, неге ход жоқ деп, яғни менде өзім солай өшіріп тастағам, тек Е деген жазу шығып тұрады менде. Жалпы қосуға да болады. Кейін қосам оны достар, менде просто сәл мешет етеді ол деген. Сіздерде мешет ете ме білмеймін, менде мешет сәл етіп қалды, сосын мен алып тастап отырмын. Яғни бұл жерде бізде екі зат қалды. Не екен, соны біз қазір көретін боламыз. Яғни біріншісі бізде үшінші жұмыс қалды. Үшінші жұмыс, яғни ол жұмыс деген қазір көрсететін боламын. Міне достар, біздің үшінші жұмысымызға келдік. Ол картада міне автобустың ба сондай, КамАЗдың ба сондай сурет тұр. Фура ма сондай. Бұл жұмыс деген не жұмыс? Бұл типа бензин жұмысы сияқты. Бір товарды жеткізу керек достар. Сол товарды жеткізгеніңізге сізге әртүрлі ақша береді. Қазір таңдасаңыздар болады мына жерден. Бұл жерге қалай кірем десеңіздер, мына жерден бүйтіп секіріп кірсеңіздер болады. Бұны не үшін істеп қойғанын білмедім, енді КамАЗ деген таңдайсыздар да. Мына жерден таңдасаңыздар болады достар. Мына Акина тауы жарыс алаңы деген. Сол жақтан таңдап, бүйтіп, мысалы біреуін таңдай салайын. Екіні басасыздар, машина өйстіп шығарып қояды. Сіздер бүйтіп бұрып алсаңыздар болады достар. Және мынандай қызыл меткі шығады достар, соған барасыздар. Акина тауы деген ма? Акина ма, сондай Чили ма? Білмеймін. Бір таудың басына барасыздар, сосын осы жерге қайтадан әкелесіздер. Мына жерде бір маркер шығу керек. Осы жерге әкелгеннен соң сізге ақша береді достар. Ал бұлай машинадан түсіп кетсеңіздер, КамАЗыңыз сәл күтеді сіздерді, нечайна түсіп кеткен жерде сәл күтіп тұрады енді. Қайтадан отырсаңыздар болады. Ал отырмай кетіп қалсаңыздар, біраздан кейін машинаңыз кетіп қалады. Достар, сондай.
Қазір кетіп қалама, не істейді деген көрейік. Міне достар, чатта осындай бір сөз шығады, кетіп қалады достар. И сосын маркер қалып кетеді, маркер қалып кете береді достар, өйткені ол деген біздің жұмысымызды аяқтамадық дұрыстап. Маркерге барып көріңдер достар, бәрібір ештеңе болмайды. Баг істеймін деп ойлап қалмаңдар. Бұл серверде ешқандай баг жоқ. 100% сенімдімін. Енді біз қазір ең маңызды нәрсеге келдік. Ең маңызды нәрсе, яғни ол бізде автосалон достар. Автосалон. Автосалонның бәрі бір жерде. Егер білетін Ернардың видеосын көргендер біледі ол қай жерде екенін. Ал егер көрмегендер болса, осы менің видеомнан көретін болады. Қазір біз достар сол қалаға жетіп қояйық, сосын видеоны жалғастырамыз. Міне достар, біз автосалонға да келіп жеттік. Бұл деген Rich Қазақстан серверіндегі номер тонер сондай түйініксейтін жерде орналасқан, яғни міне барлық автокөліктер осы жерде достар. Яғни сосын мотосалон деген мотоцикл салонларға сол бөлек достар. Ана бағанағы біздің ең соңғы рет таныстырып кеткен қала бар ғой. Сол жерде достар, міне ана жерде де бизнес бар. 99 миллионға бір күннің ішінде 300 мың теңге ме 30 мыңға сондай береді. Ана жерде банк бар. Егер де ақшаларыңыз банкта болса, ақшаларыңызды алып автосалонға кіріп алсаңыздар болады достар. Міне автосалон деген осындай өте керемет, қараңдар, бәрі осындай жыртылап тұрады, жыртылап қалай айтады. Соңа тілім келмейді бар ғой. Яғни 90% машиналар осылай жыртылап тұрады. Міне достар, осылай. Маған ең қатты ұнайтын машина деген достар, ол Lada X-Buy деген бар. Типа гранта ма қалай еді, осындай сондай дәл осындай бір машина береді. Соған ұқсайды. Міне яқта мынандай машиналар бар достар, өте керемет. Мына негізі түйнек істеледі деп айтты. Енді оны білмеймін, жаңадан шыққан машина ғой достар. Міне Tesla Model X деген, яғни бұл бензинмен емес, бірдемен жүретін еді, энергиямен ба бірдемен жүреді достар. Жаңадан шыққан машина осы серверге де салынған екен, жаңадан шыққан машинаны. Енді достар, бізде таныстыратын не қалды, басқа ештеңе қалған жоқ деп ойлаймын. Енді қалдырып кетсем достар, енді кешіріңіздер, енді өзім көріп тұрған жоқпын, ештеңе қалдырған жоқпын деп ойлап тұрмын өзім. Достар, енді осымен видеоны аяқтаймыз. Сендермен бірге болған Кредиман анасы достар, уже аузым ауырып кетті достар, бағанадан бері тоқтамай сөйлеп алдым, уже аузым кеуіп кетті достар. Сол үшін осы видеоға 30 лайк смело басып тастаңдар достар. Тек бұл менің сөйлегенім емес достар, менің әлі ана жақта, менің экранның ар жағындағы менің өмірім. Осы бір видеоны салу жаман қиын, енді видео монтаждау керек достар, оны осы тілім келмей қалған жерлерді сәл қырқып солай істеу керек. И сосын ютубқа салу керек, оның загрузкаларын күту керек достар. Так что осы мен сұраған лайкты жинап беріп жатсаңдар, күндегі видео түсіріп тұратын боламын достар. Так что 30 лайкты күндегі жинай берсеңдер, мен де күндегі видео түсіре беретін боламын достар. Ал енді сау болыңыздар, сіздермен бірге болған Кредиман анасы. Келесі видеоларда кездескенше аман сау болыңыздар. Давайте, типа. Достар, енді осы менің видеомды бағалап кетіңіздер. Бұл видео деген почти 1,5 сағат түсіргем осы видеоны. Қазір менің аузым жаман ауырып тұр достар, осы тоқтамай сөйлеп жатырмын достар. Еще бұл видеода сәл қысқартқан жерлерім бар достар. Так что осы видеоға 30 лайк жинап берсеңдер, сендерге келесі видеоны түсіретін боламын достар. Так что давайте, аман сау болыңдар.